Тежегіш блогы таңдаудан түспей тұр. Алматыда Mercedes-тің тежегіш жүйесіндегі қымбат қондырғысын ұрлау жиілеген. Дүкендерде сатылмайтын тек шетелден арнайы тапсырыспен алдырылатын құралдың бағасы 2,5 мың еуроға дейін барады екен. Мұны нағыз табыс көзіне айналдырған ұрылар алматылық жүргізушілерді зарға қақсатуда. Қарақшылардың көзіне түскен тежегіш жүйесінің блогы дегеніңіз мынау Mercedes-тің E және SL классик нұсқаларында болады. Дәл осы бағасы қымбат құрылғыны көліктің ішкі құрылысынан суырып алу үшін терезесін сындырса болғаны. Алматыда тым жиілеген сондай ұрлықтан жапа шеккендердің бірі телефонына түсіріп алыпты. Терезені күлталқан қылған қарақшы басқа бір затқа тиіспей тек тежегіш блокты шешіп алған. Утром, как обычно, вышел. Таңертен күндегі әдетімше жұмысқа бармақ боп көлігіме отырғаным сол еді. Қарасам, екінші терезем қирап жатыр. Көлігімде оталмай қойды. Түгел тексеріп шығайын деп алдыңғы қақпағын ашсам, ішінде тежегіш блогым жоқ. Ұрылардың осы бөлшекке қатты қызығуының өзіндік себебі бар. Құны 1000 еуродан кем түспейтіндіктен, оны сатып мол пайдаға кенелуге болады. Если заказывать блок. Егер тежегіш блогын жаңа тапсырыспен алдырсаңыз, орташа бағасы 1000-1200 евро тұрады. Бізге көліктің осы түсін жөндеуге әкелетіндер көп. Өйткені 100 000 шақырым жүргеннен кейін тежегіш блогын міндетті түрде жөндеу керек болады. Жөндеудің құны өз бағасының 30-40%-ын құрайды. Сұғанақ қолдардың дәл осы құрылғыны көздеуінің мәні мұндай бөлшекте іздеушілер көп, бірақ қара базарда жоқтың қасы. Мәселен, көліктің сым темірлерін сататын мына базарда тежегіш блогынан басқаның бәрі бар. Мұндағы сатушылар күніне мыңдаған автобөлшек сатып алады және соншасын сатады. Қозғалтқышын ұсақ темір терсегінен бастап, көліктің дөңгелегіне дейін табуға болады. Тек дәл Mercedes-тің тежегіш жүйесінің блогы мұнда жоқ. Өйткені бағасы қалтаға ауыр тиетіндіктен сатушылар да одан бас тартады. Дегенмен тапшы болған тежегіш блогын іздеп келетіндер көп, сондықтан ұрыларға да клиент жетіп артыла деген. Тек қана ол Германиядан шыққандықтан ол Mercedes өзі Германияның өзіне ғана заказ береді, ол ортада бір айдай уақыт өтеді. Сол уақытта келеді ол. Одан ол уақытта ол жаңағы алатын заказ берген адамымыз айнып кетуі мүмкін. Әдетте таптырмайтын тежегіш блогының ұрлығы Алматыда күн санап артып барады. Ал жапа шеккендер көлігінің жағдайын ғаламторға жариялап бір-бірін сақтандыруға көшкен. Ербол Тұрымбет, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.